Баяғыда бір өте турашыл, әмірші адам болған екен. Басқалардың өзіне жағымсып, жарамсақтаны оны жаратпайды екен. Шенді шекпенді адамдарға өзі де жағымсымайды екен. Қол астындағы біреуді жарамсақ сөздің шебері айлакерлігіне сүйеніп, әр күнін сайраммен өткізеді екен дегенде естіп, оны өлтірмек болып, қылышын алып, іздеп келіпті. Бір жерден оны тауып алып, кәрлене, естісем, сен елге жарамсақтанудың шебер екенсің. Бүгін маған бір жағымсып көрші, депті. Әлгі адам, кішкене жарамсақтанғышым бар екендігі шындық. Бірақ менің жарамсақтанып жүргендерім түгелдей қарашалар ғой. Өзіңіздей дүниеге адағы жайылған адамның жарамсақ сөздерді естігісі келмейтінін, біреуге біреудің жағымсып жүргенін, жақсы көрмейтінін әбден білемін. Менің сізге жарамсақтануға қалай батылым барсын, депті. Жоқ, сен онсыз да жарамсақтанып тұрсың. Қу ауыз, басыңды шабайын деп тұра ұмтылғанда әлгі адам, құтқарғаныңызға рахмет, деп оның алдына жығыла кетіпті. Сонда әмірші көтерген қылышын түсіріп, сенің айтқаның ненің рахметі деп сұрапты. Әлгі жарамсақ әмірші, асқар таулардан асып, басып алғандарыңыз ылғи атағы жер жарған қолбасшы сардарлар ғой. Мендей бір қарашаның басын сіздің қасиетті қылышыңыз кессе көктен тілегенім жерден табылғандық болмай ма, депті. Әмірші үн қатпай біраз тұрып, артына кілт бұрылып кете барыпты. Әлгі жарамсақ адам әміршінің артынан қарап тұрып, ақырын ғана, сен де жағымпаздарды ұнатады екенсің ғой, деген екен.